Сәлем, достар! Раяна каналына қош келдіңіздер. Бүгін 24 сағат домиктің ішінде болады. What the fuck? Айтқанымда. Енді бұлар шықпайды. Осының ішінде ойнайды, тамақ жейді және ұйықтайтын болады. Не бар, жоқ, тамағым да не ішінде. Да? Саған күшті болайын деп. Екеуміз ұйықтамағанбыз. Бірақ бұрын Давайте, Амина, торт жасайық. Давай. Жаңа мынаны давай. Жалғастырамыз енді, иә. Болды ғой, міне, мынандай болды. Торт. Бүгін Күшті, күшті, күшті. Біз ше қуыршақтарға ат қойғанбыз. Аха. Ерке деген қыздың туған күні. Да? Мә, күшті. А, ерке екіге болды, болады. Қайда? Бесіктерің бар ма еще? Иә, міне Ерке. Мә, күшті. Есіл көрсет. Ва, а, осы Еркенің туған күні ма? Бұл ғой, андай, бұл Мариям. Мына Мариям, мына Ерке. А, күшті. Ал енді Ерке сюрприз жасап жатыр, көрмесін. А, Еркеге сюрприз жасап жатыр екен ғой. Давай мен ол қарай тұрамын. Мхм. Мен оған торт жасаймын. Музыка болып жатыр ғой. Қандай күшті. Білмеймін. Және мына жақта бесігі ұйықтап жатыр екен. Мариям ұйықтап жатыр. Мариям ұйықтап жатыр екен. Мына қыздың аты Сезім. Иә, Сезім? Иә. Қандай күшті. Күшті ат десеңші. Күшті ат. Үй тұрсаң. Күшті қойыпсыңдар. Мына слониктің аты кім? Слониктің атын қазір ойластырайық деген атымыз ғой. Да? Мхм. Андай қыз ғой. Қыз ба? Иә, артында тұрса андай, артында тұрса андай ұл емес деген сөз. А, Андай алдында тұрған. енді оның аты кім болады енді? Раушан. Давай. Раушан. Раушан туған күні өтіп қойған ол кезде. Раушан 11-де. Иә. А, үлкен екен, иә, Раушандары. Раушан қарайды ғой анаған. Ана балалар. Күшті, күшті. Амина, сен де қарайсың ба ініңе? Ал бұл 11 бітірген. Да? Иә. Мен емес. Міне, істеп болдық. Қайсысымен Мә, жасасақ болады? күшті. Енді көкті. Ой, қолыңа жабысып қалады ғой. Жаңа. Көк жасаған. Мхм, мхм, мхм. Мынаның астына қойып алсаңдаршы. Мынаны ма? Мына, мына, мыналарды. Мынаны, мынаның үстіне бүйтіп қойсаңдар да қалай болар екен? Күшті. Күшті ойлап таптыңыз ғой. Бізге. Мне кажется, торттың ішіне мына жасыл Иә. қойдым. Қой. Қойдым, нәрсе таппай жатырмын ғой. Қанша аламын? Үшеу ма, үш қасық. Пианино ойнап берейін ба? Маған. Болмай қалды. А, привет дейді. Мә! Күшті екен, иә? Иә. Негізі бұл бәріміз екеуміздікі. Ой, блин. Чуть-чуть шығып. Енді бұл ай. Бұл ай. Оңай емес екен бұлай. Андай Болды, кіргізуге. Қарындарың ашпады ма? Жоқ. Қашан жоқ. Не келетін тұғынсыз сіз, ханым Заша? Қазір вкусняшкалар беремін, тәттілер беремін. Ура! Ой, блин, жетпей қалды бізге. О, одна Жақсы ложка. көремін сіздерді. Ням. Деп тұр ғой. Жүрек сияқты бір şey. Иә. Амина не істеп жатыр екен? Не деген безендіру. Жылап кетші, бала. Мәриям ба? Иә, Мариям жылап жатыр. Міне. Тұрсай, шеше бесік деп. Қазір шешем. Бұл Қазір мынандай Так. жаңа кирешки, чипсы, мармелад осындай дайындап қойдым қыздарға. Қыздар, Ау. Вау. ұнады ма? Иә. Ням. Ас болсын. А, болсын десе. Ас болсын, Амина. Қышқылдашы. Күшті. Бірақ. Күшті ма? Одан да күшті нәрсе берейін ба? Иә. Көздеріңді жұмыңдар онда. Қазір. Жұма тұрыңдар, жұма тұрыңдар көздеріңді. Жұма тұрыңдар, жұма тұрыңдар. Достар, қараңдар. Ал, көздеріңді ашыңдар. Мына маған. Вау, өте әдемісің ай. Иә. Менікі мынандай. Мына черепашка. Менікі андай не аты? Айтып достар. Мына каналға подписаться етіп, Лайк басыңыздар. Иә. Қандай ойыншық шығады екен ішінен? А. Вау! Ойбай. Қандай ойыншық шығады екен ішінен? Вау. Бірақ мен көріп қалдым. Ой, күлі. Кән, көрсетсеңдерші камераға, қалай не шықты сендердікінен? Білмеймін, мынандай сияқты. Амина, не шықты? Суретін көрсетші. Аминадан мынандай ұшатын не шықты? Мен қандай шықты екен? Кән, Раяна, суретті көрсетші. Оңай емес, істей алмаймын мен негізі. Раянадан мынандай шықты. Күшті. Не, қалай істеймін енді? Насан. Насы енді қиын. Менікі жаман, сіздікінен қиын ғой. Мына қытайшаларды түсінбеймін мен. Қытайша? Мхм. Мынау ма, мынау ма? Мынаны не істейді? Просто кигізеді ау деймін, Раяна, сенікін. Чук етіп па? Менікі просто емес, мен істей алмаймын, біреу істеп беру керек. Ол вот түсіндім. Бұл ай, ай. Мынаны Мына мен түсінбедім. істеп берейін ба? Е, болды ма? Оп оңай екен менікі. Мынау не? Мен түсінбедім. Мынаны іліп қояды ау деймін. А. Сенде тағы да бір ойыншықтар болу керек қой, сенен андай не шығу керек қой. А, мына мынау екен ғой сенікі, мынау. Тал ма, бірдеңелер мынандай. Кан, кан, кан. Міне, мынау екен ғой Раяна, Раяна әпшеңдікі. Мә, күшті ғой сіздікі. Кәне, кәне. Міне, мынау шығу керек қой, мынау. Ей, қайда? Міне, жабыстыратын отыр. Мынау не ол? Кейін істерсіңдер, может. Анандай нелерін жеп алсаңдаршы. Ма? Мына қалай істейді? Қарындарың ашты, мана неден жеп алыңдар. Ана, жасақ. Сақтап тұр. Маған да. М. А, таппай, таппай. Ой, қалай? Екеуі кірісіп кетті ғой. А. Киндердің ойыншықтарын істеуге. Мына. Мына қалай енді? Былай істей ма? Иә, солай, дұрыс. Істедің ба, Раяна? Міне, менікі мынандай Солай шығады. екен, түсінбей жатырмын. Мен дұрыс емес істедім ба? Мен сосын жасаймын, достар. Иә. Мен Мен қарным аш. А, міне түсіндім. Жеп алыңдар, жеп алыңдар, қарындарың ашса. Міне істедім, достар. Ух ты, молодец. Аха. Мен сен жасап берші. Не дейсің ғой? Жасай алдың ба, Раяна? Заклейка жабыстырасың. Ой, мен қайтсын. Мен істемей жатырмын, мына қашып кетті. Қыздардың қарны ашып қалды. Иә, қыздар, қарындарың ашты ма? Иә. Достар, мен мынаны түсіндім. Мен аяқтан шығып баратыр. Мен де істеген де жоқпын. Сен өзіңдікі бар ғой. А, міне ма? Істеп көрейін. Бұл емес, мынаны. Қаяқтан көрді? Істе ме? Иә. Мынаны сурет дегенде жасап берші. Жарайды. Мен тамақтанып алайын. Ой, қаяққа қарай тұрсың? Мына ма? Иә. Дұрыс екен. А, міне істедім. Ой. Ұнап жатыр ма? Е, мына біреу қайда тағы да? Қайда? Мен жақта жоқ, қумаш. Жаңа барады ғой. Сен ғой ортқа. Сен. Қыздар тамақтанып отырып, Ойбай, Хасан жылады ше? Е, маған жабыстырып. Nasıl негізі? Тағы бір ғой. Ту, не деген украшение деп қояды. Мына браслеттерің көп па осындай? Күшті. Раяна, сен қандайын таңдайсың? Құлақтығым. Жаңа жауып қойған едім. Кетіп қалды. Жаңа. Іштерің пісіп жатыр ма палатканың ішінде? Не істерлеріңді білмей. Күшті нәрсе. Қазір. Маған ұнайды. О, сиқырлы айналарың күшті екен да. Ойбай. Мына екеуін бүйтіп қойсам да, сөйтіп не болады? Мен көзім. А, көзім. А, мен көзім. Қалай? Последний патрон. Что? Патрон? А. Я не поняла. Не жан? Осы күшті түсіндім. Да, это төбені нет. Крыша. Нет. Что? Потолок. А, да. Я говорила так. Такси. А это потолок. Ал, қарсы алыңыздар Аминаның биін. Енді Раянаның биін қарсы алайық. А, басым. Күшті. Бітсе, бітсе болды. Бітті? Иә. Мынау көп тұрады. Десең да. Былай бітті. Молодец, қыздар. Мен. Ойбай. Күшті билейді екен. Апаңнан сұрадым. Сондай да. Шаршадыңдар ма, қыздар? Иә. Ұйықтайсыңдар ма? Амина, ертегі айтасың ба? Нет. Точно? Иә. Ал, достар, достар, осы каналға тіркеліп, лайк басып, комментарий жазыңыздар. Сау болыңыздар. Раянаның каналына подписать етіңіздер. Иә, жақсы. А, қыздар ұйықтады.